Бивер. Құдайды қастерлеу. 6-шы апта, 5-ші күн. 40-шы тарау. Табысты өмір. Нақыл сөздер кітабындағы даналықтардың ішінде «Мен күшті егіз» деп атайтын екі ізгі қасиет бар. Бұл екісі қатар жүреді де, көбінесе бір-бірін толықтырады. Олар туралы келесі аяттан оқимыз. Жаратқандыға істерлейтін шынайы күші пейілдер, байлық, абыроймен ұзақ өмірге кенелер. Нақыл сөздер 22-4, ағылшын тілінен аударма. Нағыз күші пейілділік пен құдайдыға істерлеу өзара байланысты. Құдайдыға істерлейтін, алайда шынайы күші пейілділікке қол жеткізбеген, сондай-ақ шынайы күші пейіл, алайда құдайдыға істерлемейтін адам еш табылмас. Шынайы сөзі өте маңызды. Өйткені жалған күші пейілділіктің де түрлі көріністері бар. Бұл туралы келесі тарауда толығырақ айтатын боламыз. Тізімде келтірілген үш уәдеге қысқаша тоқталайық. Байлық, абырой, һәм ұзақ өмір. Байлық сөзі еврей тілінде озер. Ол байлық пен молшылық дегенді білдіреді. Бұған байлықтың бар түрі жатады. Басқаларына қоса жер, мүлік, мал мен ұрпақ. Бұл құдайдыға істерлейтіндерге берілген тек уәде емес. Забур жыршысы былай деп жазады. Жаратқан иені мадақтаңдар. Иеміздің өсиеттерінен ләззат тапқан, оныға істерлейтін жан жарылқанған. Оның үйінде байлық дәулет жиналады. Әр әділдігі мәңгі есте сақталады. Міне бұл да байлық әулет дегенді білдіретін сол озер деген еврей сөзі. Бұл жер кейде қайшылық тудырады. Кейбір адамдар байлық пен молшылықты адалдыққа қайшы деп санайды. Әйтсе де үйреншікті ілімімізге бола, жазбаның айқын ақиқаттарынан бас тартсақ, бұл құдайдыға істерлеуге мүлдем қайшы келетін тәкаппарлық белгісі емес пе? Бұндай жайтқа көп жыл бұрын тап болдым. Қызметіміздің алғашқы жылдарында Лиза екеуміз қызметшілердің өркендеу жайлы ізгі хабарды үйреткеніне куә болдық. Бұл ілім көптеген адамдарды өткінші сән салтанатқа ұмтылуға итермеледі. Мұның жемісі көптеген адамдарды аш көздікке, яғни путқа табынушылыққа апаратын адасушылық болды. Көптеген адамдар ақиқат сенімінен алшақтап, түрлі қайғы қасіретке ұшырады. Қауымға тиген бұл зиянды көрген біз, оларға қарама-қарсы бағытта жылжу арқылы жауап бердік. Осылайша байлық пен берекеге қатысты кез келген ілімді елеусіз қалдыра бастадық. Ақырында киелі рух қатемізді түзетті. Құдайды шынайы қастерлейтін адам байлыққа ие бола алады және сараңдық торына түспейді деген ақиқатпен бетпе-бет келдік. Байлық пен молшылықтың мақсаты не? Олар басқаларға бата беру құралы ретінде қызмет етеді. Осы кітапты жазып отырғанымда қызметіміз 118 тілде, 130 елдегі бағушылар мен жетекшілерге үндеулеріміздің 53 миллион физикалық нұсқасын таратты. Сөз кітаптар мен оқу курстары жайында. Біз сондай-ақ Messenger X деп аталатын қосымшаны жасап, оны 230 елде таратылатын 122 тілдегі оқу материалдарын жүктедік. Оның үстіне пайдаланушыларымыздан еш ақы алған жоқпыз. Бұл жобалардың құны болса, ондаған миллион долларға жетті. Осы жобаларымызды қолдайтын адамдар, сенімді жетіспеушілік пен кедейліктің синонимі деп түсінсе, не болар еді? Бүгінге дейін ізгі хабарды миллиондаған адамға жеткіздік. Алайда жайымыз айтып отырғандай болса, бұл мүмкіндік болмас еді. Адамдардың өміріне әсер ету үшін байлыққа ие болу мен аш көздіктің үлкен айырмашылығы бар. Құдайды шын жүректен қастерлейтіндер бұл айырмашылықты біледі де дұрыс жолды ұстанады. Иса айқышқа шегеленгеннен кейін орын алған мына оқиға жаңа өсиетте сипатталған. Кеш түспес бұрын Жүсіп есімді ариматеялық бір бай кісі келді.
өзі де Исадан тәлім алған шәкірт еді. Жүсіп Пилатқа барып, Исаның мәйітін қабірге қоюға рұқсат сұрап алды. Матай жазған ізгі хабар 27:57-58. Жүсіп пай болған. Жазбауын Исаның шәкірті дейді. Алайда бір қызығы, Исаның ізбасарларының көпшілігі қашып жасырынған. Қалай болса да, бұл бай адамның еврей басшыларының қоқан лоққылары мен Римнің күшін елемей, Пилатқа жақындап, Исаның денесін сұрауы, Құдайды қастерлеуден туған батылдығы болды. Не деген ер жүрек адам. Өтінемін, мені қате түсінбеңіз. Егер адам кедей болса, бұл оның Құдайды қастерлемейтінін білдіреді ме? Мүлдем олай емес. Киелі жазбада материалдық байлыққа ие болмаған көптеген адамдар бар. Бұл олардың адалдығын азайтты ма? Жоқ, азайтпады. Нағыз байлық дүние мүлікпен емес, басқаларға көмектесу қабілетімізбен өлшенеді. Бізге берілген уәде осындай: қастерлеңдер иені оның қасиеттілері. Жоқшылық қинамайды оны қастерлейтіндерді. Арыстандар азыққа зәру жүре алады, ал егесенгендер бар игілікке тояды. Забур жырлары 33:10-11. Бұлардың барлығы, яғни дұға, тамақ, қаржы, тәлім беру, шәкірт тәрбиелеу, қонақжайлық немесе қызмет арқылы патшалық үшін басқаларға әсер ету, Құдайдың қалауы. Құдай берген тапсырмамызды орындауға қажет болған қабілетіміздің молшылығы әрдайым жақсы. Адал адамдар осыған ұмтылады және нәтижесінде жеке баталарға да ие болады. Ал тәкаппарлар, діндарлар және ашкөздер күш қуаттарын сенушілер кедей болады деген сөз таласқа жұмсайды да, киелі жазбаға негізделмеген нанымдарды ұстанады. Сүлеймен патша халқын Құдайды қастерлеу арқылы басқарды және елінде адал тәлім таратты. Ол кезде Яхуда мен Исраилдың халқы алаңсыз тіршілік етіп, солтүстіктегі Даннан оңтүстіктегі Бершебаға дейінгі бүкіл өлкеде әр адам өз бау-бақшасында тұрып, жемістерін рахаттана жейтін. Патшалықтар туралы 3-ші жазба 4:25. Сондай халық тойына тамақтанып, көтеріңкі көңілмен өмір кешті делінген. Патшалықтар туралы 1-ші жазба 4:20. Әр адам өз бау-бақшасында тұрып, жемістерін рахаттана жейтін деген сөздерге тоқтап ойланыңызшы. Бүкіл елде ешкімге әлеуметтік жәрдемақы қажет еместі. Жұмыссыздық пен кедейлік болған жоқ. Халық молшылықта өмір кешті. Құдайды қастерлеу ықпалына түскендердің барлығына пайда әкелетін даналықты тудырады. Тұтас халық туралы айтып отырмыз. Елбасыларымыз жаратқан ені қастерлесе не болар еді? Қортындылайық. Ысқақ Рабиғаның құрсағын ашу жайлы Құдайдың уәдесін жүзеге асыру үшін күреске тап болды. Алайда біздің жағдайымыз олай емес. Иса былай деген: ең бастысы, Құдайдың патшалығының қамын ойлап, Құдайдың әділ еркін орындауға ұмтылыңдар. Сонда көктегі әкелерің сендерге бұлардың бәрін қосып береді. Матай жазған ізгі хабар 6:33. Келесі уәдені қарастырайық. Абырой. Бірінші аятымыздағы еврей тіліндегі абырой сөзі құрмет, даңқ, ұлылық және байлық дегенді білдіретін кабот сөзі. Алдыңғы тараулардың бірінде Мұсаның Құдайдан өзінің ұлылығын көрсетуін сұраған кезде қолданылған сөз осы еді. Ол мәртебе мен беделді көтереді. Алайда атақ немесе лауазымға емес, керісінше мінезге байланысты. Осылайша біз Құдайды қастерлеудің тағы бір керемет артықшылығын көреміз. Тектілік. Ол бізді абыройлы адам қылады. Нақыл сөздер бұл қасиетті сипаттаған жалғыз кітап емес. Құдайды қастерлейтіндер жайында айтқанда, Забур жыршысы да дәл сол еврей сөзін қолданады. Оның әділдігі мәңгіге ұласады.
абыройы да жоғарылайтын болады. Забур жырлары 119. Нақыл сөздер кітабындағы «Ізгі әйелді» алайық. Оның бойынан да осы тамаша қасиеттер орын алған. Ол сенімді, дана, ынталы, жігерлі, еңбекқор, табысты, бай, мейірімді, мұқтаждарға көмектеседі және дәрменсіздерді қорғайды. Оның тағы бір көрнекті және кейде елеусіз қалдырылатын қасиеті ол бөленеді көш пен салтанатқа. Нақыл сөздер 31-25. Былайша айтқанда, ол абыройын киім етіп кигендей. Оның абыройы қасында жүргендердің барлығына көрініп тұрады. Оның соңғы ізгі қасиеті қандай? Әсемдік өткінші, алдамшы сұлулық та. Тәңір ені қастерлейтін әйел, лайық мадаққа. Нақыл сөздер 31-30. Бұл құдайды қастерлеу. Таңға жайып шындық. Осы, бұл әйелге берілген тектілік пен қадыр қасиет. Құдайды қастерлейтін кез келген адамға қол жетімді. Саяхаттағы жылдарымда көптеген маңызды көшбасшылар мен тұлғаларды кездестірдім. Олардың көпшілігі қоғамға үлкен әсер етті. Алайда бар жетістіктерінен гөрі, назарымда аулаған нәрсе сол адамдардың абыройлығы. Олардан нұр, махаббат, ар-намыс пен тектілік тарайды. Балалары оларды жақсы көреді де, құрметтейді. Әріптестері мен достары жандарында болуды ұнатады. Бір қызығы, көбі қоғам қайраткерлері емес. Сонымен, олардың көпшілікпен арасындағы айырмашылық неде? Олар құдайды қастерлейді. Бірінші аяттағы үшінші уәде – ұзақ өмір. Ол нағыз кіші пейілділікпен тығыз байланысты. Бұл туралы келесі тарауда сөз қозғайтын боламыз.